Мен қоғам белсендісі Дусекеева жадырамын. Өзімді 74-ші қылмыстық баппен соттағанымен қоймай, қазір ұлым мен қызым арқылы маған қысым көрсетілуде. Жаңаөзен Каспий колледжінде оқитын Халиллаева Бақтыгүл қызыма, мектептің психологы Сән Амангелдіқызы мен Тұжо екеуі кабинетіне шақырып алып, "Сенің мамаң немен айналысады? Біз сенің отбасың жайлы барлығын білеміз" деп сондай сұрақтар берген. Психолог тапсырма беріп, "Сен мына гүлді салып көрсет" деп сондай гүл салғызып, "Сен бізден бірдеңе жасырып отсың" деп қызымды кінәлі қылған. Одан басқа Қарағанды қаласында жарқын болашақ бағдарламасымен оқып жатқан ұлым Халилла Рамазанның да бөлмесін полиция келіп тексерген. Мен бұның барлығын қысым деп есептеймін. Қарағанды темір жол колледжінің директоры Мағрупбек Бернұрды, Жаңаөзен Каспий колледжінің директоры Қалдаман Исаханды, Каспий колледжінің психологы Сән Амангелдіқызын, егер бір жағдай Халиллаева Бақтыгүлге және де ұлым Халилла Рамазанға бірдеңе болып қалатын жағдай болса, осы кісілерді кінәлі деп есептеймін. Мен қоғам белсендісі Дусекеева жадырамын. Қазіргі уақытта Тоқаев Назарбаев жүйесі маған 174-ші бап бойынша қылмыстық іс қозғауда. Осы кезге дейін 4 рет шақыру болды, бірақ оның біреуі отказ болып, бір шақырту үшеуіне барғанмын. Соңғы рет барғанымда 16 қазан 2024 күні барғанымда алдында тергеуші Шамраттың алдында отырғанда істің аяқталғанын айтқан болатын. Бірақ ертесі күні адвокат тағы да бір істер аяқталмаған, бір қағаздарға қол қойылмаған, келіп кетуіңізді сұраймыз деп айтты деп адвокат хабарласты. Бірақ мен істің аяқталғанын естігендіктен мен енді бармайтынымды және бармайтынымды адвокатқа айттым. Сонымен 15-і күні октябрьдің 2024 жылы жолдасымның аулада тұрған машинасына таңертеңгі уақытта сигнализациясы қосылған. Сол сигнализация қосылғасын жолдасым далаға шығып қараса, екі полиция жолдасымның машинасының қасынан қашып баратқанын көрген. Мен ойлайым, осы жаңағы полиция менің жолдасымның машинасына бір жаңадай бір күдікті қағаздар тастағысы келді ме, әлде наркотик тастағысы келді ме, сондай болуы мүмкін деп өзім есептеймін. Себебі бұл бұндай қастандық маған бірінші рет жасалып жатқан жоқ. Бұрында қызым арқылы, ұлым арқылы ондай жағы қысымдар болған. Қазіргі уақытта осындай қысымдар көрсетіліп жатыр.